Ондайлардан ақша алсаң, біттің ғой, брат. Қалай қайтарам қарыздарды, айтшы? Қалай өмір сүремін дальше? ЖБ, брат, шығады деп. Ақшасын қайтара алмай қалсаң, ертең көтіңді айырып көміп тастайды. Вот сол кезде саған ЖБ ставка болады. Қаштым ауылға. Бір спорт клуб па, бірдеңе ашу керек. Қыртым сыртым жер сенікі болды. Футболистпін мен. Как раз менің командама бар ғой, свой человек керек. Танысып қойыңдар, жаңа команданың жаңа мүшесі. Статаң қандай сен? 45 гол, 33 ассист болды. Жынды болып қалған ба мынау? Сенде травма ма или просто мешоксың ба? Келе жатыр Роналдо мен Месси. Біздің ауылдың қыздары секси деп қоясың ғой. Мен аяулым аңсаған ән салам әлемге. Репетицияларың қайда? Тренировка. Егер сенікілер ұтса, машина сенікі. Біздікілер ұтылсашы? Стадион менікі. Сен просто менің кім екенімді түсінбей қалдың ғой деймін. Мені алдасаң, көтіңді айырам деп айттым ба? Сол ақшаға өлтіре саласың ба мен, Жомарт аға? Көп балалы аналарға жәрдем көрсетіп жүрген адаммын мен. Өзің қатын бала шағаңды пихать ете беріңізші. Какая разница? Ассалаумағалейкум. Біз жақта тау жоқ, бірақ тау қопарады браттар батыр, браттар батыр. Біз жақта тау жоқ, бірақ тау шыбықтай қыздар батыр, қыздар батыр. Емес, Лиссабон емес, Вашингтон, Гонконг емес. Стиль таза Қызылорда, стиль таза Қызылорда. Ну что, в футбол будем играть или нет?